رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ассалауму алейкум, ардақты ағайын. Ата дінімізде бір құдайшылдық қағидасы мен бауырластық негізгі тірек болып табылады. Міне сол себепті азғырушы шайтан адамның Алладан өзгеге құлшылық жасап кетуі үшін барын салады. Немесе мұсылман мен мұсылманның арасына іріткі тастауға тырысады. Сондықтан бауырмалдық пен татулықты сақтау үшін мұсылмандардың бір-бірінің кемшіліктерін жасыруы, айыптарын кешіруі үлкен маңызға ие. Сонымен бүгін біз пайғамбарымыздың ол кісіге Алланың игілігі мен сәлемі болсын, айыптарды жасыру өнегесі жайлы сөз қозғаймыз. Алла Тағала Құранда ақиқатында иманға келгендер бауырлар, сондықтан екі бауырдың арасын түзетіңдер деп бұйырады. Ал пайғамбарымыз ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын, мұсылман адам ешкімге зұлымдық жасамайтыны сияқты, діндес бауырларына да зұлымдық жасамайтынын және жақсылық болып саналатын барлық жағдайда да мүміндер бір-біріне жәрдемші болуы керектігін, сондай ақ айыптарды жасыру абзал іс екенін хадисінде былай баяндайды. Мұсылман мұсылманның бауыры, оған зұлымды жасамайды, оны дұшпан қолына қалдырмайды. Дін бауырының қажеттілігін орындаған адамның Алла қажеттілігін орындайды. Мұсылманның бір қиыншылығын жойған адамның Алла қиямет күнінде қиыншылықтарының бірін жояды. Ал бір мұсылманның айыбын жасырған адамның Алла қиямет күні айыптарын жасырады. Ислам дініне қарайтын болсақ, пайғамбарымыздың өміріне қарасақ, дін адамды айыптауға, немесе адамзатты адам баласының істеген бір қылмысы үшін жазалауға асықпайды. Керісінше, оның істеген қателігін, күнәсін жасыруға, кешіруге асығады. Сондықтан пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтады: "Инна Аллаха ситтирун ва йухиббу ситтирин". Аллах Тағала жасырушы және жасырушыларды жақсы көреді дейді. "Инна Аллаха йухиббу ситра вал хаяа" дейді бір хадисінде. Расында Алла жасыруды және ұятты жақсы көреді. Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде Хужрат сүресінің 12-ші аятында: "Ей мүминдер, иман келтіргендер, бір-бірлеріңнің айыптарыңды іздемеңдер" деген. Және де Алла Тағала Нұр сүресінің 19-ші аятында: "Негізінде мұсылмандардың арасында арсыздықтың жайылуын қалайтындар, оларға бұл дүниеде де, ақиретте де күйзелтуші азап бар" деген. Яғни мұсылман адам, Аллаға иман келтірген адам, ол бір-бірінің айыптарын, кемшіліктерін іздемеуі тиіс. Керісінше, оны жасыра білу Алланың алдында үлкен парыз, міндет деп есептелінеді. Ардақты пайғамбарымыз ол кісіге Алланың игілігі мен сәлемі болсын, өзінің өсиеттерінде мұсылман адамның бауырына қиянат жасамайтынын, өтірік айтып алдамайтынын және масқараламайтынын айтып, мұсылманның ар-намысы, мал дүниесі және қаны мұсылман үшін харам екенін ескерткен. Сондай-ақ адамның мұсылман бауырын қорлау жамандық ретінде жетіп артылатынын айтқан. Шындығында бір дененің мүшелері секілді барлық мүміндер бауырларын айыптап масқаралаған кезде негізі өздерін айыптағандай болады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мұсылманның айыбын жасыру тұрғысынан ерекше өзінің бір үлгісін көрсеткен. Егер бір мұсылманның бір қателігін көрсе, пайғамбарымыз дереу соған зекіп адамдардың көзінше айыбын ашпаған. Алайда көпшілік жиналған уақытта осындай бір сөз айтып жүрген, немесе осылай істеген адамдар деп жалпылама түрде айыбын жасырып, жалпылама түрде пайғамбар саусалам қателіктерді дұрыстауға тырысқан. Бұл пайғамбардың саусалам бізге көрсеткен үлгі өнегесі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям яладан, атадан жеткен риуаяттар бойынша бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір адамның ашық жерде ғұсыл құйынып жатқанын көреді. Оған еш нәрсені айтпастан бір күні мінбарға мінген кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алланы ұлықтады дейді. Сахабалар айтады, Алла Тағаланы мадақтады. Сөйтті де, Алла Тағала айыптарды жасырған адамдарды жақсы көреді. Егер сендердің араларыңдағы қайсы біреулерің ғұсыл алғыларың келетін болса,
онда жасырын жерге, ешкім көрінбейтін болған жерге барып, ғұсыл алдыңдар деп айтты дейді пайғамбарымыз саған. Ахмад пен Абу Дауд рауаят еткен бұл хадистен біз ұғатынымыздай, расында да пайғамбарымыз саған ең бірінші бір қателіктерді, біреудің бір кемшіліктерін көретін болса, жалпылама айтқан, оның бетіне баспаған, оны ұялтпаған, және де оны елдердің көзінше оны айтып жарияламаған. Мұсылмандардың жазалауды қажет етпейтін, әрі құл қақысына қатысы жоқ кемшіліктерін жасыру, әрі иман талабы, әрі парасаттылық. Өйткені кейбір күнәлардың жарыққа шығып жайылуы, оның жасалуынан бетер жаман зардаптарға алып баруы мүмкін. Күнәлардың жариялануы, оның жарнамасы іспетті болуы, сол арқылы жамандықтың тарап кетуіне себепкер болуы да мүмкін. Мысалы, адамдардың жеке басына немесе отбасына қатысты жасырын кемшіліктерінің жария болып, айыптарының ашылуы абыройынан айырылуына, ашынуына, сөйтіп олардың мінез құлық тұрғысынан бұзылуына себепші болуы мүмкін. Себебі жасырын күнәсі жария болған адам бірте-бірте ұялу сезімінен айырылады. Ал ұятынан айырылған адам барлық нәрсеге бара алады. Тіпті өзі жайлы жаман ой мен көзқарасты байқаған адам жек көру, өшпенділік, ерегісу, кекшілдік секілді сезімдерге бой алдыруы мүмкін. Сөздің түйіні пайғамбарымыздың ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын мына хадисінде: адамдардан айып іздесең, оларды бұзасың. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бір сөзінде: кімде кім бұл дүниеде қиыншылыққа түскен мұсылман бауырына жеңілдік жасайтын болса, Алла Тағала ол адамға бұл дүниеде де және ахиретте де жеңілдік жасайтын болады. Кімде кім мұсылман бауырының айыбын жасыратын болса бұл дүниеде, онда бұл дүниеде де ахиретте де оның айыбын Алла Тағала жасыратын болады. Кімде кім өзінің мұсылман бауырына жәрдемін беруді тоқтатпаса, Алла Тағала оған жәрдем беруді еш уақытта тоқтатпайды деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан. Адам баласы өзіне қатысты да айыбын жасыра білуі тұрысу керек. Егер адам баласы өз айыбын жасыра білсе, онда Аллах Тағала оның айыбын жасырып қояды екен. Міне бұл пайғамбардың берген тәлімі. Пайғамбар саусының бір хадисінде айтады: әрбір күнәһар кешіріледі дейді. Яғни әрбір мұсылманның күнәсі кешіріледі дейді. Тек қана жария етушілерден басқасы дейді. Яғни сіздерден біреулеріңіз бір түні күнә істеп, кейін таң артең тұрғаннан кейін, «Әй пәленше, мен кеше осындай бір күнәлер жасадым» деп айтса, ол түнде негізінде Алланың жасырып қойған пердесінің артында тұрған еді. Таңертең тұрып ол Алланың жасырғанын өзі ашып берді дейді. Солар ғана күнәсі кешірілмей қалады дейді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Міне тіпті мұсылман адам егер бір күнә істесе, соны басқа біреулерге білдірмей Аллаһ Тағала жасырып қойса, бұл Алланың берген бір нығметі. Ол адамға қалатын нәрсе бірақ нәрсе — тәубеге келуі, сол күнәсіне өкініп күнәсін тәрк етуі, сол ғана қалып тұр. Пайғамбарымыздың ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын батасын алған атақты сахаба Ибн Аббас ол кісіге Алла разы болсын бір сөзінде: достарыңның айыбын айтқың келген кезде дереу өз айыптарыңды есіңе ал деген екен. Осы арада аталарымыздың: біреудің мінін көргенше, қателігін тергенше, өз бойыңды тазалап, өз ойыңды мазалап, өзіңмен алыс өлгенше деген өсиеті еске түседі. Ал пайғамбарымыздың ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын мына хадисінде басқаны айыптаудың зардабы тіпті анық баяндалған: кімдегім бауырын тәубе еткен күнәсі үшін айыптаса, сол күнәні өзі істемейінше көз жұмбайды. Ибн Омар радиаллаху анхудан жеткен хадиста пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір күні мінбарға шықты да даусын көтеріп айтты: «Уа халайық, Алла Тағалаға тілмен иман келтіріп, жүрегіне толық беки қоймаған адамдар, сіздер мұсылмандардың кемшіліктерін аңдымаңдар. Егер де бұл дүниеде сендер мұсылман бауырыңның кімде кім кемшілігін аңдайтын болса, онда Алла Тағала да оның кемшілігін аңдайтын болады. Егер де кімде кімнің Алла Тағала айыбын аңдыса, міндетті түрде оны әшкере қылатын болады. Тіпті ол өзінің үйінде болса да оны масқара қылатын болады» деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан болатын. Әрине, айыптарды жасыру күнәні ақтау немесе оған жол беру емес. Сондықтан ғалымдарымыз: егер күнә адам құқығына қол сұқса, сондай-ақ көпшілікке қатысты, қоғамдағы адамгершілік нормаларына қатысты болса,
оны міндетті түрде түзетуге тырысу қажет. Тіпті қажет болса, жарыққа шығарып жазалау керек деген. Өйткені кейбір күнәні жасыру одан үлкен зұлымдықтарға жол ашуы мүмкін. Пайғамбарымыздың өміріне қарайтын болсақ, бір Маъз деген бір сахаба радиаллаху анху бір исламдағы бір үлкен күнәге жататын зина деген күнәні жасап қояды. Содан кейін оның досы келіп, оған сен мына істеген қылмысыңның жазасын осы дүниеде алсаң, ахиреттегі Алланың алдындағы жазасы болмайды. Жазаңды осы дүниеде алып, жаңағы күнәңді жойып таста дейді. Өйткені адам баласы осы дүниеде жазаланса бір істеген қылмыс үшін, ахиретте ол таза болып барады. Маъз деген сахаба Абу Бакрге барып айтады: "Я Абу Бакр, мен осындай бір қылмыс істеп қойып едім." Деген кезде Абу Бакр айтады: "Мына сенің істеген қылмысыңды менен басқа, екеумізден басқа адам біле ме?" дейді. "Жоқ, білмейді, мен саған ғана айттым." дейді. Сонда Абу Бакр айтады: "Расында Алла Тағала күнәні кешіруші. Тәубеңе кел. Тәубе етсең, Алла Тағала сенің істеген күнәңді жояды." дейді. Бірақ жаңа сахаба оған да қанағаттанбай Омарға келеді. Омарға да сол сөзді айтады. Омар да тура Абу Бакр сияқты сөз қайтарады. Алла Тағала кешіруді жақсы көреді, ешкімге айтпай ақ қой, тәубеңе кел. Күнәң үшін кешірім сұра дейді. Содан кейін оған да қанағаттанбайды. Барып пайғамбарымызға айтады сол сөзді: "Я Расулла, мен осындай бір қылмыс істеп едім. Соның мен жазасын маған беріңіз. Мен ана дүниеге Алланың алдында таза болып барайын" деп. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сол адамды естімегендей болып теріс бұрылып кетіп қалады. Қайтадан қайталайды. 3 мәрте қайталайды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям естімегендей болады. Үйіне кіріп кетеді екен. Содан кейін ана адам қоймағаннан кейін пайғамбарымыз айтады саллаллаһу алейхи ва саллям: "Жаңағы адам есі дұрыс па екен? Өз еркімен сөйлеп тұр ма екен?" деп хабар білгісі келеді. Сахабалар: "Я Расулла, ол есі дұрыс, ол шын мәнінде де солай істепті, шын мәнінде де соның жазасын алғысы келіп тұр екен, таза болып барғысы келіп тұр екен" дегеннен кейін пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сол адамға жаңағы зинаның жазасын өтеуді бұйырады. Кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Хаззал деген сахабаға: "Бағанағы сен барып осы дүниеде жазаңды ал" деген сахабаға пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ей Хаззал, егер сен оны өзіңнің киіміңмен жасырып қойғаныңда сен үшін хайырлы болар еді" дейді. Айыптарды жасыру адамның абыройын сақтау, адамдық қасиетін құрметтеу болғандықтан мұсылмандық әдет бойынша қайтыс болған адамның да айыбын жасыру қажет. Жалпы ата дінімізде өмірден озған адамның артынан жаман сөз айтуға тыйым салынғаны белгілі. Бұл тыйымның басы мәйітті жуу кезінде басталады. Ардақты пайғамбарымыздың ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын, мына хадисінде бұл істің маңыздылығы жайлы баяндалады. Кімдегім бір мәйітті жуса және көрген кемшіліктерін жария етпесе, ол кісі күнәларынан анасынан жаңа туғандай тазарады. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям және өзі сахабаларының барлығына ескерткен әйгілі сөзі бар: "Сіздердің ешқайсыларыңыз маған келіп, сахабаларым туралы бір жаман сөз айтпасын. Өйткені мен сіздердің алдыларыңызға ешқандай бір жаман сезімсіз шыққанды қалаймын" деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям халықтың елдің алдына шыққанда жарық жүзді болып шыққанын қалап отыр. Және де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің бір хадисінде: "Егер сіздің біреу айыбыңызды айтып, сізге дауыс көтеріп сізді сөксе де, сіз оның айыптарын біліп тұрсаңыз да, онда оның айыптарын айтпаңыз" деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ол иманы биік адамға осылай ескерткен. Яғни бұндай деңгейде бола білу ол иманның өте биік, жоғарғы деңгей екендігін көрсететін көрсеткіштер екен. Айыптарды жасыру жаңылмайтын жақтың, сүрінбейтін тұяқтың болмайтынын түсіну, өзіңнің де пенде екеніңді мойындау. Айыптарды жасыру бірін-бірі өкпеге қиса да өлімге қимайтын бауырмалдықтың көрінісі. Ғалымдар айыптарды жасыру жақсылық іс жасағанмен тең екенін айта келе, сол арқылы адам мына аятқа амал жасайды деп есептейді. Жақсылық пен жамандық тең бола алмайды. Жамандықты ең көркем түрде жолға сал. Кешір де жамандыққа қарсы жақсылық жаса. Сонда араларыңда дұшпандық болған біреу жақын достай болып кетеді. Расында мұсылманның бауырын масқаралауы теріс атылған қаруға ұқсайды. Адам осы әрекетінің жазасын бір көрмей қалмайды. Мұсылмандар бір-біріне бауыр болғандықтан иманның ең берік тұтқасы бауырыңды Алла разылығы үшін жақсы көру.
Ғұламалардың бірі, кім өз бауырына оңаша насихат айтса, адалдық деген осы. Ал кім басқа адамдардың алдында айтса, оны балағаттаған болады деген екен. Алла Тағала баршамызға пайғамбар өнегесінен нәр алған, бауырының көңіліне қараған, оның жақсысын асырып, жаманын жасыратын мейірімді әділ мұсылмандардың болуды нәсіп етсін. Қош, сау болыңыздар. Ла илаха илля Мухаммадун расулуллах. Ла илаха илля Мухаммадун расулуллах.